Ресейден келген емес, Финляндиядан келген емес. Бұл өзіміздің қазақстандық технология десек болады және де сапасына да. Ал линиясын жүргізіп істеп атқан просто себестоимость қымбат болса, сонда бағасын сәл түсіріп береміз. Күндік пайдамыз жобасы бір 50-60 мың. Қайырлы достар, есім Ұлан Құрманғалиев, бұл Сағат Таңдау канал. Құрметті достар, естеріңізде болса, біз Газаблок саласын сіздерге Қазығұрт қаласында көрсеткен болатынбыз. Енді Шымкент қаласында біздің Досжан деген бауырымыз және де Еркін деген бауырларымыздың саласымен таныстыратын боламыз. Бұл саланың артықшылығы және ерекшелігі бұл Газаблок саласында емес, осы саланың себестоимость жалпы өзіндік құнын түсіруге байланысты. Яғни біздің Қазақстанда өндіріспен айналыссаң, сырье сырттан келгеннен кейін, шикізат сырттан келгеннен кейін баға сыртқа байланысты. Яғни кірпіш бүгін 400 болса, 3 айдан кейін 500, жылдың соңына дейін 1000-ға дейін кетіп қалады. Сондықтан өндіріс бізде кейде, өндіріспен айналысу біздің Қазақстанда кейде тиімді болмай қалып жатады. Ал кірпіш саласы кез келген 12 айдың өзінде, кез келген жылы, кез келген уақытта біздің Қазақстанда спрос табуын, даже кейгі уақыттарда кезектер айлап 2 айға дейін ұзарған болатын. Сондықтан осы кірпіш саласының пайдасы қанша, газоблок саласында пайда қанша және де бұда баға түсіру процесі қалай жүріп жатқан және де жаңа технологиямен, газоблок саласына кіргізген жаңа бір технологиямен таныстырамыз. Жалпы газоблок кірпішінің технологиясымен емес, бағаны түсіру технологиясымен бір есеміз 2-3 есеге дейін баға түскен. Егер сіздің газоблок саласын шығарсаңыз, сіздің өзіндік құны газоблоктың сатылу бағасы жаңағы цехынан шығу бағасы 600-700 болса, тура осы жігіттерде 300-400 теңгенің көлемінде отыр. Тура осы жобада себестоимость шықты. Яғни жаңа бір технология эксперименттерінің арқасында ашылды десек болады. Жігіттер, енді ассалаумағалейкум. Тасқаным, қуаныштымын. Бізді Алматыдан шақыртып отыр, осындай технология ашылды, осындай бір жаңалықтар болып жатыр деп. Жалпы қанша кірпіш шығарасыңдар күнде? Күнде 350-400 кірпіш шығарасыңдар да? Бір күнде толыққанды жинап саласыңдар, кесіп түгел реттеп жатсыңдар. Аха, кірпіштің өзіндік құны қанша болды сонымен технологияларың бойынша? Өзіндік құны 300 теңгеден болады, сатылу бағасы 600-650-ден сатылады. Сонда таза пайда бір кірпіштен 300 теңге көріп отырсыңдар. Енді бұрын алғашқы технологияларында қанша еді себестоимость? Алдыңғыда 450-500-ге дейін шығып кететін тұғын. Себестоимость? Иә, себестоимость. Өйткені ол сырьелардың бәрі шетелден келетін тұғын, сонда химикаттардың бәрі шетелден. Ал қазір өзіміздің ойлап тапқан неміз, технологиямыз, қазір кез келген строительный магазиндерден сол жерден табуға болады. Негізгі газоблоктың рецебі қандай бұрынғы? Газоблоктың рецебі алюминий пудра, цемент, сосын кейін каустический сода и сосын үшінші натрий қыздыратын. Осы сол 4 немен химикатпен. Аха, бұрынғынікі сонда примерно 400-600-700-ге дейін кетіп жатыр себестоимость та. Қазір осы тура осы бұрынғы технологиямен қанша пайыз нарықта адамдар істеп жатыр? Бұл нарықта тура бұрынғы технологиямен қазір біраз адам істеп жатыр. 80-90 пайыз осымен істеп жатыр ғой негізі. Бірақ технологияға бұрыннан келген біз. Аха, енді сіздер өздеріңіз шығардыңыздар ма, или біреуін сатып алдыңыздар ма, или эксперимент жасап бір? Бұны біз өзіміз қазір жай-жай, мысалы, өзіміз составын жай-жай қосып, сөйтіп өзіміз шығарттық. Өздеріңіз шығарттық десеңіздер де болады ғой. Аха, енді технологияның құпиясын қазір ашпайтын боламыз. Қысқаша айтқан кезде, енді бағаны бұрынғы мен қазіргі бағаны көріп отырсыздар, енді баға төмен түсті, оған ризамыз. Пайдаларыңыз жоғары болды, табысы өсті. Енді сапасы қалай болып отыр? Сапасы мұны өздеріңіз көріп тұрғандағыдай. Сапасы артықшылық, енді айырмашылық қандай бұрынғы мен қазіргі? Айырмашылықтан одан мықты деп те айта аламыз. Яғни кем емес? Кем емес. Жоқ, одан даже одан мықтырақ деп айтсақ та болады. Бұрынғының кебу процесі қанша еді, бұрынғы рецепт? Бұрынғы рецепттің кебу процесі бір 5-6 сағатқа созылатын. Қазіргі? Қазіргісі 3 сағат. 3 сағатта кебіп кетеді? Кебіп, уже 3 сағат кебіп, кесесіз, дайындайсыз, одан кейін уже 4 сағат, 5 сағаттан кейін сразу жинай берсеңіз болады, уже келесіне дайындай берсеңіз. Аха, бізде қазір дайын тұрған осы технологиямен құйылған кірпіштер тұр ғой іште? Қазір іште тұр, дайын, иә. Тура қазір барып соны бірге көрсек болады. Қысқаша айтқан кезде өндірісті ашсаңыздар пайданы көбейтетін видео десек те болды да, бұл видеоны соңына дейін көрсеңіздер. Жалпы технологиямен танысам, осы технология қандай екенін білгім келеді деген адамдар болса, мына номерге хабарлассаңыздар болады, болмаса видеоны соңына дейін көріңіздер. Жалпы газоблок саласы қандай аппараттардан, жалпы қандай формалардан тұрады, өздеріңіз де көріп тұрсыздар, мына арт жақта толыққанды өндіріс орны осындай көріністе болады. Жалпы қанша ақша салдыңыздар бұл өндіріс орнына? Жобасы где то бір 10 миллион, 11 миллион деп кетті. 11 миллион болып помещениені сатып алғаннан бастап, бастан аяқ формаларынан бастап. Форма қанша форма бар қазір? Формадан 35 форма бар. 35 форма бар. Әр формадан қанша кірпіш шығады?
Her formadan 12 штуктан чыгады. Аха, 35 эсептесек, примерно күнүнө 350 менен 440 толкан чыгарылат. Ал кыйылмаган, ал үлгөрөмөйткан калыптарыбыз бар, ал косулмаган. Сосын газоблок саласы негизи автоклав менен автоклав деп экиге бөлүнөт. Силерде кичкене примерно булай производство линия окшойт да, рельс бар экен да. Биз дөңгөлөкпен көргөнбүз. Бизди рельс өзүбүз ойлоп тапканбыз, анан баары рельстин баарын. Балдарды сал жеңилдетүү үчүн, жумушту жеңилдетүү үчүн мына бери карай итерип, башкалар баллондор менен сондойлор менен кыйып отур. Көбүнчө баллон менен көрдүк. Иә, баллон менен. Ал бизде мына баллон эмес, рельстен ар бери жылжып жүрүш үчүн балдар. Ортодо жүрөт. Жумушту жеңилдеди ме рельс? Жумушту жеңилдеди. Аха. 35 түрлүү форма бар. Булар толукканда кыйып чыккан канча убакыт кетет экен? Толукканда 3 бала кыяды. Аха. 3 бала кыяды. 25, 25, 27 форманы. 3 жарым саатта куянбыз. 3 саатта кыйып чыксаңар. 27 мин. Саат 1 азан саат 9:00 басык, түскө 1:00 дейин. 1:00 дейин, 12, 12 1:00 дейин бүтүрүп атасыз да. Аха. Эми кыскача өндүрүш орну менен тааныштык жана да газоблоктун тагы да бир артыкчылыгы кайнаган суу менен да бул. Кайнаган суу. Кайнаган суу міндетті түрде болу керек. Багана рецепттерде болу, суда бул рецептине кирет го. Абылайсың, енді біздің Шымкенттің өзінде кетеді бір 43-45 градуспен қоя беруге болады. Қоя беруге болады. Иә, осы составпен біздің составпен. Енді жаңа технология кірпішпен танысайық енді. Кішігірім өндіріс орнының бағасын көрдіңіздер, форманы көрдіңіздер. Және де жаңа технология мында рельс түрдегі өз жігіттерінің өздері жасаған технологиясын көріп отырсыздар. Наудақ құйғандарыңыз. Бүгінгі мына процесс қазір жинай беруге болды. Азында. Алдындағыларды азында жинайтынбыз да. Яғни бүгін құйсаңыздар, ертесі күні жинайсыз. Ертесіне. А бұл қазір уже құйдық та, бүгін қазір уже кешке жақын жинай беруге болады. Кесіп болған соң. Өндірісті тездетті ғой, бір жерден. Кебу жағын бәрін. Қазір енді қозғалып та тұр ғой, бұлар былай істеген. Қозғалып тұр енді. Көрсетсек болады. Бұл жинай бересіз, болды. Дайын. Салмақтары қанша? Салмақ бір ары кетсе, осы күйі 15 кг. Бұрынғы технология екеуі арасында салмақ пайда болды ма, айырмашылық? Айырмашылығы салмақ пайда болды. Алдыңғылары бір 10-12 кг шығатын еді. Қазір? Қазір уже 15 кг. Сол 2-3 кг қосылды үстінен, да? Жалпы сапа жағынан да, иә. Сапа көтерілді, салмақ көбейді. Жалпы жаңа технология жұмысы жақсы деген сөз ғой. Ары қарай жалғастырайық. Енді өндіріс орны қанша қаражат кеткен көрді? Күндік пайдаларыңыз қанша? Құпия болмаса. Күндік пайдамыз жобасы бір 50-60 мың. Енді жақсы жұмыс істейтін болса 70-80 мыңға дейін таба болады. Кете беруге болады. Демалыспен жұмыс істейсіз ба? Демалыссыз ба? Түнгі сменді әлі қоспадық біз бірақ. Түнгі смені қоспадық. Пока бір сменде жұмыс істейсіз. Тек қана күндіз сменмен жұмыс істеп жатырмыз. Сосын енді мына газоблок саласында сезон қысқа бөлінеді ғой. Қашан басталады? Биыл кірдіңіздер ма негізі бұл салаға? Бұрыннансыздар ма? Біздің бастағанымыз уже бір жыл болып қалды жұмыс істеп тұрғанына. Жаңадан бастаған кезде енді ана бұрынғы технологиямен себестойымыз ай сайын қымбаттады ма әлде бір бағада ұсталып тұрды ма? Басында қымбаттау болып жатқан негізінде уже нарықта адамдар көбейіп жатыр да и баға да түсіп жатыр. Баға да түскеннен кейін біз уже бұрынғы технология уже бізге қымбат болды да. Жалпы кәсіп істеу уже иә выгодно емес қой, пайда не выгодно болып тұр да бізге иә. Мына қазір өзіміздің составтарды ойлап тапқаннан кейін барып уже бізге выгодно болып отыр. Клиенттерге де выгодно болып отыр, уже бізге де уже пайдасы жақсы тиіп жатыр да. Алған клиенттердің ішінде не болды ма бір риза емес болған адамдар жаңа технологияның арасында айырмашылық байқаған, сапасына бір жалпы болған? Жоқ, ондай. Ондай болған жоқ па? Ондай кездеспеді. Жоқ, кездескен емес. Аха. Құрметті достар, енді газоблок саласы жайлы біраз сұрақтарыңыз бар шығар. Сұрақтарыңызды көбіне осы бүгін жауап беруге тырысамыз. Бірақ бүгінгі видеоның негізгі мақсаты осы газоблок саласында айналысып жүрген адамдар болса, осы саламен айналысамын деген адамдар болса, және де осы салада айналысып табысы аздау болып жүрген жігіттер болса, бұл видео сіздерге арналады. Ал технологияның негізгі үйрету құны қанша болды сіздер? Мысалы технология жасадыңыздар, жұмыс істеп жатыр, енді біз де көзбен келдік, қолмен тексердік. Эксперимент жасалған видеоны кадрға міндетті түрде қосатын боламыз осы жерге. Бағасын қанша деп жоспарлап отырсыздар? Бағасы жобасы 400-500 мың үйретпе керек болады. Келу керек па? Келудің негізінде қажет жоқ, телефонмен де түсіндіріп беруге болады. Яғни онлайн форматта составын рецептін беріп үйретуге болады. Сосын сіздердікінің тиімділігіне өздеріңіз кепілдік бересіздер ма? Или болмаса біздің цехқа келіп өздері үйреніп кетсе болады. Иә, көзбен келіп үйреніп кетсе болады. Ең бастысы негізі сол дұрыс болады. Сол дұрыс болады. Чем телефоннан көріп, зато көзбе көз үйретіп берген ең тиімді болады. Сонда газоблок саласы жайлы енді бүгінгі тақырып болып отқаннан кейін енді газоблок саласы бойынша тағы да сұрақтар бар. Кірпіштің түрі көп қой қазір.
сплиттерный блок бар, пенополистирон блок бар, ошондой газоблок бар. Көбүнчө газоблок жеңилдиги менен артыкчылык ба, артык ба? Или жылуу устамчылыгы менен ба, кай жагынан пайдалуу? Жылуу жагынан болот, сосын кийин экинчи жагынан курулушчуларга жылдамыраак болот. Үйдө да бүтүргөнгө жылдамыраак болот, тез болот. И жылуулугу жагынан сол жагынан. Негизи көп кабат жылуу болот, кыста жылуу болот, жаздын күнү салкын болот, катты ысык болот деп. Жалпы өзүнүн ыңгайлуу температурасы. Температурасы. Көп кабаттуу үйлөр көбүнчө сосу газоблок менен салынат. Газоблок менен салынат. Туросу менен салынып атат негизи көптөн байкадык. Мүмкүн салмагы аз болгондон кийин бе, температураны жакшы устагандан кийин? Салмагы аз болот, температураны жакшы устайт, тез көтөрүлөт, тез бүтөт, тийимдүү. Энди конкуренттерге карай өтөтүн болсок, силерден жалгыз эмес конкуренттер бар айналышып аткан. Алардын өзүнүн куну канча болот экен оо? Биз алдында өзүбүз составпен куюп жүргөн кезде, өзүбүз со башка кишилер үйрөтүп берген составпен куюп жүргөн кезде, бизге жобасы бир 70-100 теңге со жободон гана алатындыгыбыз. Пайдасыз, иә. Казыр энди почти 250-300 теңге пайда алып атабыз бизге. Негизи конкуренттерде 600-700 теңгеден басталат ма өзүнүн куну? Сосын үстүнө коса доллар 150-200 сондо примерно 800-900 теңгенин арасында сатат. А кээ бир калаларда жана эсип атырбыз 1000 теңгеге дейин барат деп газоблок. Алматы Астанада мен эсип. Силерде казыркы баа канча газоблок сатып атасыздар? Биз 580-590 сол жолдон бере беребиз. Жалпы нарыктан төмөн баада берип атасыздар. Баада бере беребиз. Ушундай подозрение болмой ма кийин клиенттерден? Жок. Сапасын баарын текшертебиз. Бирок сурак болду ма неге арзан деген? Неге арзан деген сурак болду? Арине болду, обязательно болду. Эң басы сапаны дәлдеп бересиз. Сапасы сол сапаны көрсөтөмүз. Алдыңгысы мен и осынын экөөнүн разницасын көрсөтөмүз. Айырмашылыгын текшерип. Бул салада сезон качан башталат энди? Бул салада крем деген адамдар болсо мисалы, көрдү, унады, пайданы эсептеди, технологияларыңыз унады, осы салага крем деп чечим кабылдады адам. Эми сол кишилер үчүн тагы да бир кошумча акпараттар айта кетсек, сезон качан башталат? Эрте көктөмдөн кар жаганга дейин, күздө. Сол сонда примерно бизде Наурыз айынан басталат. Иә, Наурыз айынан уж кыстын баш жагында бүтөт. Примерно октябрь, ноябрьдеги айларында бүтөт, иә. Жакшы сезон болгондо очередь канча убакытка дейин созулат? Кезек. Жакшы сезон уже по-моему, күздө мыкты уж адамдардын баары ашы жыйнап уж биткен кезде, эгиндерин жыйнап биткен кезде уж үйгө чарбачылыктардын баарын жыйнап болгон экен. Уже үйгө кирсе бастаган кезде уж адамдар клиент сол кезде көбөйөдү уж. Канча убакытка дейин кезек турат сол айтып бериңиз. Биздин өзүбүздө азыр очередьте тургандар бир ай кеми. Сезон азайганда канча убакыт болот? Сезон азайган кезде энди 4-5 үйгө дейин иштеп жүрөбүз. 4-5 клиенттин алдына ала кезек туратын болот. Алдына ала. Кебүү процесси мурунку канча убакытта кебетин эт? Сиздер айттыңыздар таңертең куйсак. Таңертең куйсак мисалга бүгүн таңертең куйдук да. Түскө дейин түстөн баштап кесе бастадык да. Кесип үст осылай калдырып кетебиз да. Негизи мына жерде алынбайт эле бул кезде. Бул кезде жумшак болуп турат эле да. Стасаңыз езилип кететин. Казыр уже жыйнай беребиз да. Ол кезде таңертең жыйнайтынбыз эртесине. Казыр уже түскө дейин куябыз, түстөн кийин кесип болгон соң жыйнай беребиз. Яны сол кезде жумушкерлер түстөн кийин үйгө кайтып кетет. Үйгө кайтып кетет эле. Кесип кайтып кетет эле. Азында келет эле да. Уже убакыттан да утулат эле да. Мына калыптарды кайтадан жыйнау керек, кайтадан куюу керек. Бул казыр жыйнап кетебиз да, калыптарды куруп кетебиз, азынга дайындап кетебиз, азында уже калыптарды куябыз. Бул да уже балдар 4 теңгени уже болсо балдардын баары. Бул жалпы газоблок өндүрүшүнө керектүү канча түрлүү аппараттан турат? Тагы да бир кошумча аппарат айта кетсек. Мисалы силердин нелериңизди жанына көрсөк болот го да? Кум, цемент, сосын алюминий пудра, сосын тагы да добавкаларыбыз бар, солар. Өздөрүңүздүн технологияңыз. Сосын бизде цемент кандай? D500, цемент D0 450. Цементтин осы сапаны көтөрүүнүн карым-катнасы барбы? Карым-катнасы бар. Кандай цемент менен айналышкан дурус, кандай дурус эмес? 450-500 мен эң дурусу сол болот негизи. Башка калаларды бирок эсип биз 400 менде куюп аткан адамдар бар экен. Бирок энди алардын составтары кандай экенин билбейбиз. Суу жылытуу үчүн колдонуп аткан нелериңизди көрсөк болот. Мынаны канча калдык дедиңиздер? Бул бойлер, э? Я бойлерди. Бойлер 300 мың ма сол жолу алганбыз. Бирок жумуш істеп тұрған жоқ. Бирок, я жумуш істеп тұрған жоқ, үлгере алмайдыр да бул. Биздин убакытын, балдардын убакытына туура келмеди, сосын кийин буну өшүрүп тастадык газбен. Казыр кайсы колдонуп атасыздар? Ал казыр мына электрический. Карапайым, айшин просто түрдө. Мынаны 25 мың теңгеге алабыз, тенди 17 мың теңгеге алабыз.
Кошум орнату менен баары менен где-то 70 000 теңгени сажап атышты. Бул бирок балдарга үлгөрүп берип атыр да. Ичиндеги насос. Насос где-то 12 000 13 000 сажап алабыз. Эт кулактарыңызга алдын сырга го булай иштен кезде. Уакыт жагынан, өнөмдөө жагынан тез да. Чоң тездетүү процесс. Бул уже алдым. Арнайы бир адыска куюп, сүйүп өлчөп куюлат нет да. Каз бул прямой куюлат да. Ишке. Дайын күндө ошо. Ичинде баары меткасы бар. Сөргөн жигиттер толдурат кымчылар. Уже баштай берет сразу. Уже уакыт өнөмдүү болот да. Жалпы берген пайдалуу акпараттарыңызга чын мен рахмат. Өтө бир пайдалы контенттердин бири болду десек болду. Суу жууду да мастап, жалпы рецептке дейін жакшы технологиялар бар. Рельсти көрдүңүздөр, аппаратты көрдүңүздөр, станоктарды көрдүңүздөр. Жалпы чыккан акча менен аякта сырткы сапаны да көрдүңүздөр. Толкканда технология боюнча акпарат керек болсо, мына номерге кабарлашсаңыздар болот. Үйрөтүү убакыт канча болду эгер келетин болсо? Үйрөтүү убакыты ар кетсе бир 3 саатта үйрөтүп бере аламыз. Толкканда үйрөтүп бере аласыз. Меңгерип кетет, өз колу менен жасап, өз сапаны көрүп кете алады келгенде. Эгер газологду бастап линиясын жүргүзө алмай аткан кишилер болсо да, ол кишилерге да үйрөтүп бере аламыз. Ал линиясын жүргүзүп иштеп аткан, просто себестоимость кымбат болсо, сонту баасын сал түшүрүп беребиз. Кыскача айткан кезде осы газоблок саласында істеп жүрген адамдар болса, Steam деген етті жүрген адамдар болса, толыққанды өндіріс орнын қоюға дейін консультация, көмек беруге дайын жігіттер. Қосымша қосарларыңыз бар ма соңғы? Кыскача айткан кезде, құрметті достар, осы Шымкент қаласына келу негізгі бір мақсаттарымыздың бірі осы жаңа технологиямен танысу. Бұл технология Франциядан келген емес, Ресейден келген емес, Финляндиядан келген емес, бұл өзіміздің қазақстандық технология десек болот, жана сапасына да жалпы өзүнүн жумуштук процесске де кепилдик берет, жана өздөрү иштеп атыр, абадан чыгарган жок, өздөрү ошо өндүрүштө жүр, өздөрү көрдү, проблеманы байкады, өндүрүштүн өзүнүкүн кымбаттап атканын байкады, аны түшүрүү жолун издеди, эксперименттер жасады, жана де натыйжеге жетти толукканды. Толукканды акпаратты алуу үчүн номерге кабарлашсаңыздар болот, болмосо ошо видеонун астында телеграм каналы бар, сого кирсеңиздер да акпараттар менен тааныштырат. Видеону болсо лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар, туура салада иштеп жүргөн туустарыңыз, достарыңыз болсо видеону міндетті түрде бөлүшүңүздөр. Ал өндүрүш саласын бастайм деген адамдар болсо, онда кош келдиңиздер. Видеону сону лайк басыңыздар. Сау, саламатта болуңуздар.